Хабарымызды әдеттегідей ресми ақпараттан бастаймыз. Қарағанды облысына жұмыс сапары барысында бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Теміртау қаласына барды. Елбасы қара металл прокатын шығаратын ірі кәсіпорын Арселор Метал Теміртау акционерлік қоғамын аралап көрді. Мемлекет басшысына жылу электр орталықтарын қайта жөндеу жоспары жайлы баяндалды. Сондай-ақ өңірдің экологиялық қауіпсіздігін қамтамасыз етуге қатысты қабылданған шешімдер туралы ақпарат берілді. Елбасы осы сапары барысында қаладағы жаңа саябақты да тамашалап, өзінің жастық шағын еске алды. Теміртаудан тілшіміз Жазира Досмағамбет дайындаған бейне материалды бірге көрейік. Осыдан 60 жыл бұрын аяқ басқан жер. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев үшін бұл комбинаттың орны керек. Алайда сол уақыттан бері қаншама өзгеріс болды. Десе де қарапайым жұмысшы боп бастаған бүгінгі президенттің осы жерге деген ыстық ықыласы өзгерген емес. Я впервые ступил ногой через проходную 1958. Вот здесь ничего не было. Ровная степь, только труба ТЭЦ торчала. И мы начали принимать большой бетон на доме, фундамент первой доме. Называется пель. Елбасы бүгін сұрыпты прокат өндіру технологиясымен және металлургия комбинатын дамыту жоспарымен танысты. Нұрсұлтан Назарбаев металлургтермен еңбеккерлердің жұмысы ауыр екенін атап өтіп, Теміртау қаласы мен зауытқа қатысты жағдайды үнемі өз бақылауында ұстайтынын жеткізді. Қала тұрғындарының тұрмысын жақсарту үшін бизнестің әлеуметтік жауапкершілігін барынша арттыруға жет. Елбасы компания басшылығына осындай тапсырма берді. Бұл мақсатта медициналық білім беру және спорт нысандарының санын көбейту маңызды. Еңбеккерлер үшін демалыс орындары да ауадай қажет. 1956 жылдан бері қолданыста болған саябақ ескіріп, келушілер қатары сиренді. Тек былтыр бұл жер елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қайта жөнделді. Кәсіпкерлердің қаражаты есебінен саябақтың келбеті толық өзгерді. Саябаққа кіре салысымен өткен ғасырға тап болғанда күйгешесің, себебі бұл жер ретро үлгіде жасалған. 60-шы жылдары Теміртау көшелерінде жүйткіген алғашқы трамвайлардың бірі бұл. Көненің көзі болған көлік қазір саябақтың сәні. Осы жерге жақын маңда соңғы аялдама болған. Трамвайға мінген жастар сол жерден түсе сала саябаққа асығатын. Олар осы жерде уақыттарын көңілді өткізген. Елбасының өңірге сапарын естіген достары да бүгін осы жерге жиналған. Олар президентпен бірге жастық шаққа қайта оралды. Саябақ жас кезімізде, бала уақытымызда осында келіп едік. Сол уақыт есімізге түседі. Енді саябақ деген жақсы жер ғой. Жас уақытымызда осы жерде біраз ағаш салғанбыз. Мына ағаштардың барлығы сол жас кезімізде. Жас субботник деген болушы еді ғой. Сол елбасы да осыған қатынасқан. Жас жұбайлар үшін де бүгін ерекше күн. Үлкен өмірге қол ұстасып бастаған қадамдарына бүгінгі қуанышына елбасының өзі куә болды. Завтра Казахстан отмечает День семьи. Замечательное время и замечательное событие в вашей жизни. Мемлекет басшысы отбасы институтын нығайтудың және еліміздің жас ұрпағын тәрбиелеудің маңыздылығын атап өтті. Жас шаңырақ иелері Қазақстан президентіне жас отбасыларды қолдау бағытында жүргізіп жатқан саясат үшін, соның ішінде 7-20-25 бағдарламасы үшін алғыс білдірді. Жазира Досмағамбет, Айдын Нұрғалиев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, президент телерадио кешенінің көмегімен Қарағанды облысынан.